Ассаламу алейкум, барша Қазспорт арнасының көрермендері, барша футбол сүйер қауым. Қазспорт арнасында әдеттегідей доп-дода бағдарламасы. Дәл қазір міне 5-ші турдың Олимпет футболдан Қазақстан чемпионатының 5-ші тур аясында соңғы матч өтіп жатыр. Ол Тұран мен Тараз арасындағы кездесу. Әзірге әулеталықтар есепте алда. Жалпы кеше 5-ші тур ойындары басталды. Өте тартысты, қызықты ойындар өтті. Және бүгін де ол жалғасты. Осы 5-ші тур аясындағы матчтарға біз шолу жасаймыз және бұл турды қорытындылаймыз. Қорытындылау үшін және осы матчтарға шолу жасау үшін бүгін студиямызға қонағымыз келіп отыр. Ендеше таныстыра кетейін. Бек Шмат, футбол жанкүйері, футбол шолушысы. Бек, қош келдің. Қош көрдік. Рахмет көптен көп шақырғандарыңызға. Сізге де рахмет. Бек, бүгін енді біраз матчтар болды. Кеше де қызықты ойындар болды. Енді кешегі ойындардан бастасақ, Ақтөбе командасы сырт алаңда Қызылжарға қонаққа барды. Және есеп 2-1 Ақтөбенің жеңісімен аяқталды. Бұл ойында камбэк тіркелді. Осы матч жайлы өз ойыңызды айта кетсеңіз. Жалпы негізінде осы турдың бір ерекшелігі автоголдарға толы болды. Екіншіден соңғы минутта салынған голдарға бір өте бір қызық тур болды деп айталам өз басым. Біріншіден бірінші боп гол жіберген Ақтөбенің жағдайын сіздер жалпы білесіздер. Жаңағыдай соңғы минуттарда 90-94 минуттарда екі гол салып күтпеген жерден, тіпті адам айтса сенгісіз күтті былай тұрсын, адам айтса сенбейді ғой, мысалы 94-ші минутта оның үстіне сырт алаңда гол салады десе Ақтөбе командасы. Осы эфирді көріп отқан мен Ақтөбенің барша жұртшылығына, тұрғындарына, сондай ақ жанкүйерлеріне ерекше алғысын білдіргім келеді. Өйткені Петропавл қаласына барып стадионның сыртына кіре алмаса да өзінің командасына қолдау беріп тұрған Ақтөбенің жанкүйерлерін бәріміз көрдік қой. Сондықтан да бүкіл қазақ жанкүйерлерінің атынан, Қазақстан жанкүйерлерінің атынан сіздердің барлықтарыңызға осы ақтөбеліктерге үлкен рахмет айтқым келеді. Мен сол үшін жүргізуші ерсін екеуміз қызыл пиджак киіп алдық дейсіз. Ақтөбенің жанкүйерлері ретінде әрине, бұл әзіл. Жалпы енді Ақтөбе командасы сырт алаңда жеңіске жетті 2-1. Иә, негізі мынау Валерий Каршакевич гол соққан бірінші болып, содан кейін артынша мынау Дидар Жалмұқан қосал құрамынан шықты алаңға. Сөйтіп 90-шы минутта есеп теңесіп 94-те Рифат Нұрмұхамед гол соқты, жеңісті болды. Рифат өзің білесің, үш матч қатарынан гол соқты. Бұл қазіргі Ақтөбенің қолындағы нағыз джокерге айналған футболшы деп болады. Осы Рифат Нұрмұхамедті алдында сіздер Ордабасымен болған матчта да ерлік көрсеткенін білесіздер. Атырауға да соңғы минуттарда гол соғып жеңісті қолдан тең ойын ұстап қалған барлықтарыңыз білесіздер. Мына жерде біздің Әлібек Қасымның жасаған соққысына дайын асқа тық қасық болып пос қақпаға тоғысын салды. Негізі бір аса бір қиында жұмыс жоқ бұл жерде. Бір жағынан жаңа Ақтөбенің қорғаушыларының қателіктерді айтсақ болды бұл жерде. Өйткені бос қақпаңға соққы жасауына мүмкіндік беріп қойған. Ал мына жерде Дидар Жалмұқан бірінші соққыдан жаңағы мүлт кеткеннен кейін екінші соққысымен мүмкіндікті мүлт жібермей бәрібір қақпаға голды салып 90-шы минутта Ақтөбені бүгінгі бір ұпай болса да сыйлайын деген ниет қой бұл жерде. Бірақ ар жағынан не болатынын ешқайсымыз білген жоқпыз. Дидар Жалмұқан өзінің жергілікті футболшысы. Ал мынау Рифат жаңағы айтқан джокердің 94-ші минуттағы салып жасаған голы Ақтөбеге үш ұпайды Петропавл қаласынан еліне алып кетуді мүмкіндік беріп отыр. Міне, 94-ші минуттағы гол. Ақтөбе жанкүйерлері Рифатты Рифат Джокер Нұрмұхамед деп қосып айтады екен. Ол толықтай келісемін, өйткені бір емес үш матч деген ол сәйкестік емес, ол ешқандай сәйкестік емес ол. Кейбір ойыншылар болады жаңағы алаңға қосылып, кезінде Сульшер, қазіргі Манчестер Юнайтедтің бапкері, алаңға қосылып төрт гол салған футболшы егер негізі құрамда шығатын болса ондай болмауы мүмкін. Сондықтан да әр адамның өзінің жаңағы ебі болады ойынға орта жолдан қосылған кезде, немесе соңғы минуттарда қатты өзінің бабына келіп бір жаңағы гол салу жаңағы сезім дейміз ғой өзі. Сондықтан да осы Рифатты біздің Ақтөбенің жанкүйерлері болсын, қай команданың жанкүйерлері болсын толықтай джокер деп атауға құқылы әрбір адам. Тамаша. Енді бұл кездесуде Ақтөбе үш ұпай алды. Рифат Атыраумен болған ойында да қосал құрамынан 80-ші минуттарда шығып гол соқты. Ордабасымен ойында да сөйтіп соңғы минуттарда гол соқты. Енді қатарынан үшінші кездесуде де міне гол соғып отыр. Жалпы енді мынау Ақтөбе сапына қазір Жұлпа қосылған екен. Артурас өзінің бұрынғы ойыншысы және Сергей Ривякин есімді қақпашы да қосылыпты. Енді Ақтөбе қазір күшейіп жатыр. Бұл енді осы ойында өзіне тиесілі үш ұпай алды және алдыңғы турда алған үш ұпай қайтарылды, алаңы қайта ретке келіп және биылғы чемпиондыққа бірден бір таласатын команда деп айтуға болады ғой. Әлбетте, міндетті түрде. Өйткені бір жылды құрбандыққа шалып бұл Ақтөбе командасы бірінші лигаға барып келді. Әйтпесе біз осы
қаншама жылдан бер білеміз ғой, Ақтөбенің әлемдік аренада бой көрсетіп, қобыланды Батыр стадионына қалай шулап, бүкіл әлем назарда ілінген. Сондықтан да футболдың тамыры бар, футболдың негізі бар, түбірі бар команда ретінде, ол бүкіл халықтың генінде бар. Бұл футбол деген нәрсе, Ақтөбенің тұрғындарының қанында бар футбол деген нәрсе. Сондықтан да қазір осы Премьер Лигаға қайта оралғанмен тағы бір құттықтап, командаға жаңадан келген ойыншылар бір сіңістіріп алып, ойын тауып кететін болса, Ақтөбеден үлкен жеңіс күтеп өз басын. Тамаша. Енді мынау Қызылжар бастапқы екі ойында гол өткізбеген команда. Қорғаныс өте мықты болды, бірақ сол екі голды осы Ақтөбемен болған ойында жіберіп алды өз қақпасына. Былай деп айтуға болады. Кейбір командалар жаңағы енді 90-шы минут болды. Тек осы 4 минутта уақыт өткізіп қана алып шықсақ, жеңіс біздікі дейді да, ойынды түгелдей тастап тек қана уақыт созуға көшеді. Уақыт созған кезде тіпті қорғаныс та жайнаға қояды, негіз байқасаңыздар. Мына жерде сол салғырттық болды бір жағынан. Өйткені Дидар Жалмұханның бірінші допты тебе алмай қалған сәтінде Әлібек Қасым кеуіверінің орнына арқасын тосып тұр. Ондай жаңа мүмкіндіктер мүлт жібермейді Ақтөбенің футболшылары. Оның үстінде Дидар Жалмұхан жергілікті Ақтөбенің түлегі болғаннан кейін барын салып ойнайтын команда әр ойыншысы. Сондықтан да Қызылжарды кінәлауға болмайды, ол кезген футболдың аспектісінде болатын жағдайлар оның бәрі. Сондықтан да бұл енді Қызылжардың мынау соңғы кездесуі деп айтуға толық мүмкіндік бар. Толық мүмкіндік бар. Әрине енді бұл кездесуде Қызылжар есеп ашты, бірақ та өз қақпасына екі гол өткізіп алды. Нәтижесінде Қарасай стадионында Ақтөбе жеңді. Екінші ойынға тоқталайық. Бек, кеше өткен екінші матч бұл Шахтер мен Ақжайық. Шахтердің бұл ойындағы жеңілісі қатарынан 4-ші ұтылуы. Бұл команда бапкермен де қош айтысқадыр. Али Алиев тізгіндемейді, осы матчқа Финонченко баптап шықты. Және осы кездесуден кейін клуб басшылығы Оразаев Мұрза, біз бапкер таңдау кезінде қателескен екенбіз. Және біз мынау ойыншыларды да дұрыс таңдамадық, оны мойындаймыз. Және біз қателікпен жұмыс жасап, әрі қарай жақсы ойыншылар алып, әлі де чемпионат аяқталған жоқ, біз бұрынғы өзіміздің мықты күйімізге қайтып ораламыз деді. Шахтер былтыр Қазақстан осы Олимпиад Қазақстан чемпионатында өзінің орнын сақтап қалды, Премьер Лигадағы орнын. Олардың басты мақсаты осы болған негізінде. Бірақ қазіргі уақытта, қазір мен бір риза болатыным, жергілікті өзінің бұрыннан келе жатқан ардагер ойыншысы қазіргі бапкері. Және көптеген жас футболшылардың бар жаңа пайызы сынды, біраз футболшылар осы жаңағы өзінің түлектері, жергілікті түлектері. Сондықтан да толық мүмкіндік бар әлі де болашаққа жол ашуға. Мына жерде бірінші голды өздеріңіз көрдіңіздер, Ба өзінің қақпасына автогол салды. Үш голды да Шахтер ойыншылары соқты. Бәрін Шахтердің ойыншылары соқты. Бірақ жеңіліп қалды, ол қалай? Бізде ғана бола ма? Ондай жаңағыдай алатын болсақ, бір жағынан өзі сескеніп те ойнауы мүмкін команда. Өйткені осы уақытқа дейін оңай емес есептермен жеңіліп келді. Бірде бір гол салмай жеңіліп келді. Сондықтан да жаңағы қобалжу сәтінде осы кезіген ойыншыда болады, ол кезіген ойыншының басында. Жаңағыдай допты қайда теберін білмей бос қақпа тұрған кезде өзінің қақпасына тоғытып жіберген. Мына жерде қарап отырсаңыздар, Айдос Балтабектің міне екінші гол. Бұл байқамай кіріп кетті негізі, екеуі де бір салайын деп салған жоқ қой негізі екеуінде. Және тура бірінші ойындағы сияқты бұл жерде де Ақжайықтың жолы болып кетті десек, мен 100% бүкіл жанкүйерлер қосылатын шығар деп ойлаймын сөзіме. Және бұл ойында Бек, Шахтерға бір пенальти берілу керек еді негізі, оны да бермеді төреші. Оны бермеді. Сосын бір тағы да айта кететін жайт, Шахтер өте жаңа жақсы ойнады десек те болады. Жаңа алаңға жаңадан қосылған өзінің жас жеткіншектері де, өзінің түлектің мектептің ойыншылары да команданың намысы үшін, Финонченконың намысы үшін біріншіден бапкердің сөзін жерге тастамай жақсы ойын өнерін көрсетті. Кезіген команда бұл қазір маусымның басы болғаннан кейін жаңағы сіңісу адаптация деген нәрсе болады. Өйткені қазір оңай емес, қаншама жаңадан мына Ақжайықтың өзі бірінші лигадан қосылды, білмеген жердің ой шұқыры көп деген нәрсе бар. Сондықтан да білмейтін команданың да жаңағыдай тактикалары да басқаша болады. Сондықтан да бұл әл 5 тур ғана ойналды, 5 турдың ішінде біз еш нәрсе айта алмаймыз. Міндетті түрде біз 10-12 тур күту керекпіз міндетті түрде. Сондықтан да Шахтердің жетістіктері, жеңістері әлі алда деп сенемін өз басым. Енді шынымен де басшылық осыған кіріскеннен кейін мүмкін команда қайтадан бір өрлейтінді шығар. Міндетті түрде. Енді мынандай бір мәселе бар осы жерде Бек. Кезінде өзің білесің, мынау Астана командасын Стойлов баптады. Бұл мысал ретінде. Содан кейін мынау Бабаян болды. Сол кезде Бабаян уақытша бапкер ретінде ғана көрініп қалды да, ол шетелде бапкер іздеп сөйтіп қатарға қайтып жаңағы команданы тізгіндеуге мүмкіндік беріп, Бабаян ақырында мынау тобылдың жаттықтырушы болып қазір дәлелдеп жатыр өзіне. Суперкубокты алды. Енді бұл мысал. Ал Финонченконың да тақырыбы негізі осыған сәйкес келеді. Енді Финонченко әрине бір нағыз бір мықты бапкер деп әлі ондай бір деңгейге көтерілмеген шығар, бірақ отандық бапкер, отандық керемет футболшы. Бірақ клуб шетелден бапкер іздейміз деп айтты, шетелдік бір маман келеді деді. Неге осындай бапкер мысалы Финонченкоға бір
бір он шақты ойынға мүмкіндік бермеске, өз ойынға лай. Бұл жерде Финонченконы жергілікті ойыншылар құрметтейді, жақсы білет. Айтқан тыңдайды. Yeah. Бұл жерде Финонченко, енді білмеймін, біздің чемпионатта бір философ болу, немесе бір тактик болу қаншалықты деңгейде екен бапкерлердің. Бірақ меніңше біздің жігіттердің мынау чемпионаттағы ойнайтын легионерлер болсын, қазақстандық ойыншылар болсын, бапкерді сыйлай алса, олар командалық ойын көрсетеді, намысты бермейді. Енді осы жерде қалай ойлайсың, Финонченкоға мүмкіндік беру керек пе, әлде шынымен де нәтиже керек болғаннан кейін шетелден бапкер шақыру керек пе қайтып? Сіздің сұрағыңыз өте орынды. Мен осы жақында ғана жастар құрамасының бапкері Қайрат Нұрдәулетпен сөйлескен кезімде айтып еді. Жалпы бапкер болатын адам, ол қанша жыл жұмыс істегені тәжірибесіне байланысты емес. Yeah. Бапкер болатын адам жаңағы құраманың жаңа атмосферасын жақсы сезіне алатын, ойыншылармен сыйласа алатын, әркімге сөзін өткізе алатын және үшіншіден өзін сендіре алатын адам болатын болса, ол бапкер қай жағынан болса өзі дәлелдеп шығады. Yeah. Бапкердің тактика мен философиясынан қараған кезде әр жаңа ойыншымен қарым-қатынас байланысы ол бірінші орында тұрады міндетті түрде. Мысалы, біз 2009 жылы 2008 жылы Пеп Гвардиоланың жастар құрамасын алып келді, Барселонаның yeah. жастар құрамасын yeah. алып келді. 2016 жылы Зиданды да дәл сол жастар құрамасын алып келді. Олар негіз уақытша болған басында. Yeah. Yeah. Бірақ кейін командаға сіңген еңбегі бар. Yeah. Талай жыл ойнаған сол командада yeah. сіңіскен. Абыройы да бар, жаңа беделі голдары да бар, қаншама тарихы да бар. Yeah. Сондықтан да әр ойыншы біріншіден құрметтеуінің арқасында, екіншіден сенуінің арқасында, үшіншіден жаңа сөзін тыңдауының арқасында команда жасақталып, әдемі ойын өрнегін көрсетті. Дәл осы сияқты біз, мен осы бір хабарды айтқам, Қазспортқа келген кезде, біз шетелден міндетті түрде біз бапкер алдыратын болсақ, мықты-мықты, менмін деген Европаның бапкерлері алып келу керек. Өйткені Армения, я болмаса басқа сияқты төмен дәрежедегі лигалардың бапкерлері бізге керек емес, Беларусия, Болгария деген сияқты. Yeah. Алсақ Европаның нағыз қақ төрін алу керек, Англия, Франция, Испания жақтардан. Болмаса біздің осындай жергілікті бапкерлерге уақытша ғана сайланған болса да Бабаян сияқты міндетті түрде уақыт беруіміз керек. Оған 10-15 матч деген керек емес. Керек болатын болса тіпті маусым соңына дейін беру керек міндетті yeah. түрде. Енді мына жерде жаңа клуб басшылығы айтты ғой, біз бапкер дұрыс таңдамадық деп. Ал Али Алиевтің берген сұхбатында менің ойын тактикама келетін футболшылар командаға алынған жоқ дейді. Мен өзімнің тактикамды, өзімнің жаңағы саясатымды жүргізетін ойыншыларды командаға қоса алмадым, өзімнің жалпы көңілімдегін істей алмадым деді. Ол кісіні бір жағынан түсінуге болады. Өйткені yeah. былтыр жаңағы Қайсардың да бапкермен біраз жаңағы білесіздер ғой, жаңа күйеу баласын алаңға жібереді, басқа-басқа yeah, көп деген yeah. сыбыстар жүрді. Әр ол футболшы жаман болса да, әр жаңа бапкердің өзінің сүйікті ойыншысы болады. Yeah. Өзінің ойын жаңағы тактикасын жүзеге асырылатын футболшылар болады. Ол әр қайсының өзінің қабілетіне байланысты. Сондықтан да Али Алиевке біз жаңағы басшылықтың тарапынан егер қажет ойыншылар алынмаған болатын болса, ол қазіргі футболшылардың оны біліп тұратын болса, екіншіден ол өздеріне де сенімсіздік тудырады. Сондықтан yeah. да бапкерді осы маусымның бас жағында іс насырға шаппай тұрып бірден орнын алып тастап, осы Финонченко секілді көпті көрген, команданың тарихын білетін, сондай команданың тіпті еден жуғышына дейін танитын бір адамды қоятын болса, ол жақсы. Yeah. Өте оңтайлы шешім деп ойлаймын өз басым. Енді Али Алиев қандай команда жаттықтырса да біз сәттілік тілейміз. Жалпы енді мынау Шахтердің қарсыласы Ақжайық болды. Жеңді ғой енді, қалай дегенде yeah. екі гол соғылды. Ақжайықты құрамын көп сынайтындар бар, жергілікті ойыншылар аз деп, жергілікті мектептің түлегі аз деп. Жалпы енді Ақжайықтан биылғы маусымда қандай нәтиже күтуге болады? Ақжайықтан қазірше енді маусым басшағында білмеймін қандай нәтиже күтуге болатынын, бірақ менің бір ойым болатын, ойым болғанда да бір арманым десем де болатын шығар, осы батыстың төрт командасы бірдей Қазақстан премьер лигасында өнер көрсетсе екен деген. Ақжайық келді, Атырау келді, Ақтөбе қосылды және Каспий бар, Ақтау. Yeah. Осы батыстың төрт командасы, төрт құбыласы түгел болып жақсы алып шықса деген ниетім бар. Каспий, қазір оған тоқталамыз, Каспий yeah. матчы yeah. өте жақсы, жаман емес, қарқындары жақсы, Ақтөбеде де жақсы, жаман емес. Осылай жаңа қазір біз Атырау мен Ақжайық қана ары бері болып тұр, 50-50 болып тұр. Бірақ біздің Атыраумен салыстырғанда Ақжайықтың жағдайы жақсы болатын жерде ойлаймын міндетті түрде. Өйткені Ақжайық білесіздер қаншама жыл кезінде Қазақстан суперлига болған кезде де біраз жетістіктерге жетіп жүрді ғой. Сондықтан да сенім артуға болады Ақжайыққа, неге сенбеске? Екінші жеңіс бұл жаман емес негізі. Жаман емес. Бес турда екі жеңіс деген. Оның үстіне премьер лигаға енді ғана қосылып келген жаңа командаға бұл қатарынан екі жеңіс деген ол өте жақсы yeah, нәтиже. Онсыз да бес матчтың көлемінде. Алдағы уақытта біраз командаларға біраз қиындық тудырады дейсіз ғой. Әлбетте қиындық тудырады міндетті түрде. Және Ақжайықпен ойнаған кез келген команда сақтықпен ойнайтынына мен сенімдімін. Мен. Тамаша. Енді Бек, осы екі ойынмен біздің чемпионаттың бірінші ойын күні аяқталды. Және бүгін бес ойын болды. Және бірінші матч мынау Ордабасы мен
Астана арасында өтті. Бүгін 5-ші турдың нағыз орталық кездесуі, нағыз көшбасшылар арасындағы бәсеке. Жартысы көрерменіміз Ордабасының жеңісіне сенді. Жартысы Астанаға. Астананы саптында енді жаңа ойыншы келді. Но Кадета испаниялық. Оның үстіне мынау бірінші матчта Тұранмен тең ойнағаннан кейін де мынау суперкубокта нәтиже көрсетпегеннен кейін құрам сәл әлсіздеу деп те жатты. Енді бірақ та бұл кездесуде Астана 4-1 есебімен жеңіп, но Абат Айымбетов 3 ойында 4 гол соқты. 2 ойын қатар дубль жасады. Ордабасыға бұл ойында не жетпеді? Қалай өз алаңында ойсырай ұтылып қалды Астанада? Егер бір команда жеңілетін болса, ол команданың әлсіздігін білдірмейді, екінші команданың мықтылығын білдіруі мүмкін. Сондай матчтар болады өзі. Тамаша сөз. Сосын бір айта кетерлігі, бұл Астананың биылғы риза болады, бір жаңашыланды, түрленді. Ойыншыларға жан бітті. Абзал Бейсебектің өзі бір маусымда бір гол аргетс, кейбір маусымды салмай жүретін еді, осы маусымда 3 гол салып, Абат Айымбетов 2 дубльді қатарына жасап, 2 матч қатарына міне. Осылай егер жолын тауып кететін болса, Абат Айымбетов біздің ұлттық құраманың негізгі ойыншысы ғой негізінде. Біздің барша Қазақстан сенім артатын. Өте жақсы. Бұл команданың ойыны қойылды. Былтыр Тихоновтың келгеннен кейін бір жылды құрбандыққа шалып, сүреңсіз ойын көрсетті ғой. Сондай-ақ бұл жерде Тұңшбайдың голы. Жоу Паулоның пасынан. Жоу Паулоның өзінде бірнеше мүмкіндіктер болды. Көптеген мүмкіндіктер болды. Және мынау пенальтиден ойынның бәрі осы кезден бастады. Астананың басымдылығымен өте бастады. Өйткені осы екінші голдан кейін Ордабасы командасының ойын өрнегі жоғала бастады. Біріншіден, екіншіден команданың арасында байланыс үзіле бастады, ойыншылардың арасында. Сосын үшіншіден жаңағы біраз мүмкіндік берілген Жоу Паулоның мүмкіндіктерді іске асыра алмай жатқанды болатын шығар. Мына жерде бұл ойында көп нәрсені істеген Барсеген, өз басым толық көрдім осы матчта. Көп мына жерде де Барсеген істеді. Барша мүмкіндік бар. Ал мына жерде Абат Айымбетов қорғаушылар неге осылай Абатты бұл жерде қараусыз қалдырды? Бірінші голда да Абат мына жерде Абатты көрген жоқ. Мына жерде қарасаңыздар, мына артымен қарап тұр, мына жерде Абатты көрген жоқ негізінде. Екеуі де көрген жоқ Абаттың кеп қалғанын. Бұл Абат деген көрмей қалатын деп қайдан Абат сол. Абат дегеннің мен бір ерекшелігін байқадым. Тура керек кезде керек жерге табыла біледі екен. Енді Томасқа сөз жоқ енді. Екі жақта да екі бұл жаңағыдай нұсқасы болды. Оңға беремісің, солға беремісің. Бірақ өзі сол аяғына дәл кеп тұрғаннан кейін бірден алдында қақпаның бұрышына, жақын бұрышқа тоғыта салды. Ол дұрыс шешім өте. Ол тіпті өз теппеген күннің өзінде ол оңға жаққа бере салатын еді, бір бос тұрған ойыншыға Барсеген сала салатын еді болмаса. Бұл жерде сөз жоқ. Астана өзінің Астана екенін дәлелдеді. Биылғы маусымның бір ерекшелігі Астана тобыл болсын, Қайрат болсын және бірнеше командалар чемпиондыққа таласатын бір мықты бір тартысқа толы маусым болады деген сенімдемін, ойдамын өз басым. Енді осы матчтан кейін Астанада 11 ұпай. Қазір 11 ұпай алған командалардың саны 3. Ол Астана, Қайрат және жоқ, 4-ау айтпақшы, 4-ау. Тараз бар бұл қатарда. Тараз қосылды ғой. Тараз, Астана, Қайрат, одан кейін тобыл міне. Енді бұл кездесуде Ордабасы жеңілді, бірақ енді бұл өзіңіз айттыңыз, команданың әлсіздігін көрсетпейді деп. Бірақ енді Астана өзінің басты бәсекелеседі, ұпай жоғалтып алды. Енді елордалық команда биылғы маусымда енді конференция лигасында ойнайды, еврокубокте. Жалпы мынау бір қараған кезде осы Астананың ойыны Томасовтың көңіл күйіне байланысты жүретін секілді. Егер оның көңіл күйі онша болмаса, онда паста дұрыс бермей, ойында дұрыс болмай жатады. Өткенде өзің көрдің, мысалға Атырауға қарсығанда керемет ойын болды. Бірнеше жаңа нәтижелі пас берді. Бүгінгі ойында да тамаш ойнады. Әлде мынау керісінше командалық дайындық көріне ме? Әлде тікелей бір Астананың ойыны бір ғана ойыншыға байланысты ма қазіргі таңда? Астананың дәл биылғы маусымдағы ойынын әзірше баға беру сәл ертерек, бірақ осы уақытқа дейінгі маусымдарды қарап отырсаңыз, Томасқа тәуелді болды. Біз алдында 2015, 16, 17, 18 жылдар біз Тумаси арқылы оң қапталдан көбінде жүзеге асатын. Футбол жанкүйерлері біледі, өйткені Чемпиондар Лигасында, Еуропа Лигасында да өнер көрсетті ғой, кәдімгі аттай шауып тұр барлығы. Сол қапталда Кадете дегенге мен өзім басым өте қатты риза болдым. Мексика сол жақта ойнап келген екен ғой негізінде. Мына біздің Қазақстанның климатына, мына біздің Қазақстанның чемпионатына, ойынына сіңіп кету оңай емес, ол жақтан келіп. Сондықтан да мына Кадетенің ойынына биік баға бере отырып, сондай-ақ Томашевич сынды, Шимунович сынды футболшыларға да риза болдым шын жүректен. Өйткені өздері қорғаныста ойнайтын футболшылары қазір жартылай қорғанысқа ортаға қоятын болсаң, Бейсебеков сынды футболшылары кез келген футболшылар жаңағы қапталда кез келген позицияда ойнай береді. Сондықтан да Томасовтың 10-шы номерді алуы тегін емес, осы оқиғаның 14-шы номерімен ойнап келіп. Демек команданың нағыз жұлдызы ретінде, лидер ретінде
бүкіл ойынды қол қалып, осындай бір ойыншы болатын болса, сол ойыншыға байланысты бүкіл ойының схемасы, тактикасы барлығы құрылатын болса, ол жақсы нәрсе. Команда өзінің ойын табылмай жүргенден қарағанда, бір ойыншыға байланып, соны арқылы, пресе, Криштиан Роналду болсын, Месси болсын, барлығы сол арқылы жүзеге асады, бүкіл Барселона, Реалдың, Ювентустың ойындары. Сол сияқты, Томас егер жұлдыз болатын болса, ең басы ауыр жарақаттардан сақтасын дейміз. Ай оңынан топ, әлі талай белестерге биік шыңдарынан көрінетінде мен сендімін. Сондықтан да осы Томас арқылы, Томастың көңіл күйіне байланысты ойын ойнаса да мен қосыламын. Ол да жақсы. Шынмен де шашыран қойнаға қарағанда сол бір ойыншыға байланысты ойын тактикасын құрғаны әлде қайда пайлырақ дейсіз ғой. Егер сол ойыншы, сол ойын бабында тұрып, бірнеше мүмкіндіктерді, қима пастарды, біразын жүзеге асырып отырса, соққылар оңынан туып отырған болса, ол бүкіл командаға өзінше рух береді. Бүкіл команданың жұмыла жұдырықтай болып шабуылға шығуына да және қорғанысқа қайтуына да үлкен септігін тигізеді бір ойыншының мықты ойнағаны. Иә, тамаша. Енді Бек, әрі қарай тағы да бір керемет ойын болды, иә? Бұл жерде Каспий мен Қайрат арасындағы матч. Қайрат биылғы маусымдағы енді басты фавориттердің бірі, өзің жақсы білесің, құрамы мықты күшейді. Ал Каспий болса, Благоевичтің командасы, енді мынау былтырғы маусымдағы керемет ойыны бар. Биылғы маусымда мысалға қазір өте жақсы бастады. Енді Каспий бірде бір есебімен тең тарқасты Қайратпен, 77-де 23. Бұл не деген сан? Бұл сан допқа елгету. Каспийде 77 болар. Енді оған қызыл қағаз әсер еткенде болар. Мынау Қайраттың сапында Айбол Әбікен алаңнан қуып кетті. Бірақ мынау Қайрат осы ойында қызыл қағаз алмас бұрында сары қағаздар алып, жалпы ойында 5 ескерту қағазын алды. Дөрек ойнады. Бұған енді Каспий мәжбүрледі ме, әлде Қайрат мысалға осыған дейінгі таразбен болған ойынның нәтижесі әсер етті ме? Бұл жерде айтатын мәселе, Қайраттың алаңнан қуылған, Айбол Әбікенің алаңнан қуылған қатты әсер етті деп айта алмаймыз. Өйткені ойын бойынша қарасаңыздар, тіпті оған дейінде Каспий басынан бастап ойынды өзінің иелігіне алып, доп иелік көрсеткішіне қарасаңыз, өзіңіз айтып отырсыз, 77-де 23 деген бұл Қайратқа қарсы ондай көрсеткішті деген екінің бірінің қолынан келе бермейді. Сондықтан да Сыржан Благоевичтің баптап отқан командасы үлкен істі атқарды десек те болады. Өйткені 18 жылдан кейін Премьер Лигаға қайта оралып, футбол өзі көп бола бермейтін Маңғыстау облысының қазір абыройын асқақтатып отқан команда міне мынандай ойын өнерін көрсетіп отырса, ол нұр үстіне нұр. Сыржан Благоевичті барлықтарын баршамыз білеміз ғой. Білікті бапкер, кіммен қалай жұмыс істеу керек екенін жақсы біледі. Мына жерде Тайкен сияқты жергілікті футболшылар да бар. Руслан Сақалбаев сынды капитандар көп көрген ардагерлер. Ал мынау енді жаңа қызыл қағаз. Енді бұл оқыстан болған, әдейі болған жоқ, бұл оқыстан болды. Өзі мынау Қайрат осы маусымда екінші қызыл қағазы. Өткен ойында да қателессем Жетісуға қарсы матчта қызыл қағаз алып, Поляков алаңынан қуып кеткен. Поляков осы жолы міне Әбікен келді. Поляковтың голы әдемі голы. Енді сөз жоқ, бұл бәрібір салынатын гол еді. Бұл ойынның соңына дейін болса да бәрібір гол салатын еді Қайрат. Өйткені біз қазір кейбір жанкүйерлер Қайраттың ойын сынауы мүмкін. Биыл сүреңсіз ойын көрсетіп жүр деп. Егер бір команда чемпион болған кезде екінші жылы дәл сол ойынды, дәл сол ойын өрнегін сатып қалу өте қиын. Егер ойын өрнегін сатып қалған күннің өзінде оның бәрі оқып тұрады қарсылас командалардың бәрі. Сондықтан да жаңа тактика ойлап тауып, жаңа келген ойыншылардың бәрін соған сайыстырып, икемдеу ол оңай шаруа емес. Талай футбол ареналарында біз биыл Барселона мен Реалдың сезон маусым басталған кезде Атлетико Мадридтен 10 ұпай қалып келе жатты ғой. Екеуі де ойын өрнектерін таба алмай, кейін уақыт өте келе бертінде өзінің ойындарын тапты. Дәл сол сияқты бұл маусымның басы ғана ертең біз осы Қайраттың өзінің ойын өрнегін тауып, бірінші орынды бермей, тіпті ұзақ уақыт тұратын болса да біз ешқашан таңғалмаймыз оған. Өйткені Қайраттың аты Қайрат. Қайрат өзінің ертең жазда болатын Чемпиондар Лигасына дайындығы бар іштей. Оның үстіне Чемпиондар Лигасы да бұл Қазақстан чемпионатын ұмыт қалдырмайды. Ертең өзінің ойын өрнегін тауып, бұл ұлттық құраманың біраз футболшылары біздің Қайраттың негізгі ойыншылары ғой. Сондықтан да Қайратты әзірше тізімнен сызып тастауға болмайды. Қандай сүреңсіз ойын болса да, қандай кедергілер болса да, ол Қайраттың әлі де біраз жерге баратын, ешкімнің күмәні болмасын. Тамаша. Бек, жалпы енді Каспий мен Қайрат жайлы ойыңызды білдік. Каспий де енді биыл қазір бабында жақсы келе жатыр. Биыл енді мынау Еврокубокке таласама деген сұрақ қою қиындау, өйткені жаңа 11 ұпай алған Тараз, Тобыл, Астана, Ордабасы енді қазір 11 ұпай емес, бірақ та қашанда енді Ордабасы Қайрат секілді бас фавориттердің қатарында болады. Бірақ енді Каспий сапында да қазір жақсы ойыншылар бар. Былтыр
француз командадан кетті ғой, Сибайхи Билал. Соның орнына өте тамаша Сали Уаджди есімді ойыншы келді. Жас, қазір лыпылдап тамаша ойын көрсетіп, гол да соғып жүр. Енді Каспиге де біз алдағы ойындарда тек сәттілік дейміз. Бұл енді жеңіспен пара-пара ұпай, бір ұпай ал. Иә, Қайрат. Міндетті де ол жеңіспен пара-пара болғанда бұл үлкен жеңіс деп есептеуге болады негізінде. Өйткені мен таң қалып тұрғаным, бүгінгі ойын өрнегін қарап тұрсам, Каспи не деген керемет ойын көрсетті. Бір-бір жаңағы тіл табысып, Руслан Сақалбаев капитан, мысалы капитанның сөзіне де, бапкердің сөзіне де құлақ асып, 77-23 деген добиелі көрсеткіші деген жаңа қақпаға бағытталған соққылар бойынша да біраз жерге дейін барды. Сондықтан да Каспи егер дәл осы қалыптан таймайтын болса, негізі құрамдағы ойыншылары жарақат алмай, осы қалыптан таймай, осы жылдамдықпен егер ойнайтын болатын болса, Каспи осы маусымда қалмақ түгілі тіпті Еврокубқа таласуға да. Ағылшын Премьер Лигасындағы Лестер бола ала ма? Жақ, ол ерте, оған әлі ерте, ол ондай болу үшін, жоқ, мүмкін емес. Қиындау дейсі ғой, иә? Қиындау. Ол үшін Лестер чемпион болған жылы, жаңа Сити болсын, Челси болсын, Арсенал барлығы бір өздері жаңағы боксинг дейдің кезінде сүрең сойын көрсетті да, болмайтын жерден ұпайларын жоғалтып алды. Ал бұл жерде Астана бар, Тобыл бар, Қайрат бар, олар ертең өзінің ойынын тауып алады бәрі. Бұл жерде қайрайған. Каспи жалпы мынау Еврокубокты маусымға жолдама алуы мүмкін деп, иә? Тамаша. Тобыл мен Қайсар ойына тоқталайық. Бек бір ғана гол Тони Сильва ойынның 2-ші минутында соқты, содан кейін гол көрмедік. Қостанайлықтар кезекті жеңісіне қол жеткізіп, 11 ұпайға ие болды. Мынау осы ойынды жаңа қарап отырып, іштей бір Асхат Тағыбергенге ренжідім мен. Неге? Өзінің командасына қарсы ойнағаннан кейін ба, ойыны мүлде ұнаған жоқ. Маған да. Мүлде ұнаған жоқ маған Асхат Тағыбергеннің ойыны. Мысалы, беретін жерде бермей, жаңа тебетін жерде теппей. 100% мүмкіндік болды қақпаның алдында, иә? Әлбетте ол кезген бала салады анау тепкен голдарды. Мына жерде Тони Силваның 2-ші минуттағы голы, бірақ ойын бойынша Тобыл әрине алда тұрды ғой. Бірақ Қайсарды түсінуіміз керек. Өйткені былтыр құрамында ойнаған өзінің негізгі құрамында 3 ойыншысы бүгін өзіне қарсы ойнап жатыр мына жерде. Марчкен болсын, Тағыберген болсын, Лабжанидзе барлығы өзіне қарсы ойнап жатыр. Ал олардың орнын толықтырған ойыншыларға уақыт керек. Мына жерде де қаншама мүмкіндіктер болды. Тағыбергеннің өзінде де қаншама мүмкіндіктер болды. Бірақ мынау осы Кеңесовке мен риза болдым осы өткенде Тұранға гол соққан, иә? Сол жақтағы қорғаушы ғой, иә? Ол жаңа СК Хабаровскта Ресейде ойнап келген футболшы екен. Өте қатты риза болдым. Бізде мына жерде қазір бос қақпаға тепкен кезде бос қақпадан кеудесімен допты тосып алып шықты. Тони ғой тепкен. Иә, Тони тепкен. Иә, ол кезде де жаңа Азат Нұрғалиев бос қапталға бере салған, жаңағы гол салайын деп тұрған жерде Кеңесов бір тура бір соқсыста, жаңа оққа тосқан батырларда кеудесін допқа тосып голдан аман сақтап қалды. Бұның өзі үлкен ерлік деп есептеймін. Міне, мына жерде болу керек, қателеспесем. Иә, осы жерде ғой. Тони Тевет қазір Кеңесов кеудемен. Кеңесов кеудемен. Осы риза болдым осы Кеңесов деген балаға. Өте риза болдым өз басым. Өзі Байқоңырдың баласы екен. Осындай жергілікті футболшылар команданың намысы үшін жарқырап жататын болса, ол жақсы ғой негізінде. Өйткені былтыр кеткен ойыншылар осы ойында жұлдыз деп ең биік баға беріп, жоғары бағаны мен Думан Нарзелдаевқа беретін едім. Өйткені жаңағы тереңдікке дейін қорғанысқа дейін түсіп ойынды қайтадан бастап, жаңағы шабуыл орта жолда тоқтап қалса да қайтадан допты өз бастап, қорғаныста да шабуылда да команданың мотор ретінде өте қатты шапқылап жүрген ойыншыға риза болдым. Және бұл ойында Битан қызылға қаза алып, кішкене Қайсарды әлсіреп қалды. Әйтпесе мүмкін есеп теңестіріп та қалар ма еді, кім біледі. Бірден өлесе мен Тобылдың жеңісімен. Мұнда Битан бір риза болатын. Битан кешегі ПСЖ мен Баварияның ойында Гие не істеді, Битан бүгін дәл соны істеді. Жаңағы орталықта Думан Нарзелдаевтың қасында Байжан ойынға қосылмай тұрып, біраз тірліктің барлығын жасап, жаңағы қара жұмыс дейміз ғой, қара жұмыстарын бәрін атқарып, мынау қорғаныс пен шабуылдың арасындағы байланысты өте мығым ретінде ұстап тұрған осы Битанг. Тамаша, енді Битанг өкінішке қарай қуылып кетті де, бір ойыншыға Қайсар азайып қалды. Тобыл 3 ұпайға ие болды, бұл ойында жеңіске жетті. Атырау мен Жетісу жаңа ғана матч аяқталды, 2-2 есебімен. Мынау Атыраудың жанкүйерлері кішкене бас көтеріп кеше, мынау клуб басшылығына да өздерінің наразылығын айтып, мынау ұпай жоқ, мынау не сұмдық, командада қаптаған легионерлер олардан не пайда болып жатыр. Сөйтіп бас көтергеннен кейін мынау жігіттер жергілікті намысқа тырысты ма, 2-2 есеп соңғы минуттарда гол соғып теңестіріп кетті Жетісумен ойында. Бірақ бұл матчта да қызыл қағаз алып кетті, Мәжитов алаңынан қуылды. Бұл матчта қызыл қағаз да болды, және соңғы минутта автогол салып Жетісу өздеріне керекті 3 ұпайдың екеуін жоғалтып алды. Асхат Балтабек соқты. Иә, Балтабек соңғы минутта. Мына жерде Бауыржан Тұрысбек бірінші таймда гол соқты.
жалпы қазір жасында жарқылдап жүрген осы Жетісудың сапындағы Бауыржан Тұрысбекова бірден бір ойыншы ұлттық құраманың да талай намысын жыртқан қолға тиді және пенальти тебу мүмкіндігінде өз иелігіне алды толықтай және сенімді түрде оны орындады. Міне Бауыржан Тұрысбектің голы және осыдан кейін барып қана Атырау өзінің қалпына келген шығар. Кеше бір Атыраудың жанкүйерімен сөйлесіп жатқан кезде айтып еді, біз 2019 жылы бапкерлерді сөздің шыны керек бір маусымның өзінде шұлықша ауыстырды. Соның орнына бапкерлерді ауыстырғанша неге осы билікті басшылықты ауыстырмайды екен деген өздері уәждерін айтып жатыр. Маған айтып жатыр. Осы себеппен қазір осы Атыраудың енді біз жаман деп айта алмаймыз. Қазір Арам Васканян ғой. Бапкері. Арам Васканян ол тәжірибесі бар, мол бапкер. Бірақ сондықтан да басшылық сәл түзетіп ішкі атмосфераны реттемесе Атыраудың мына маусымда орын сақтап қалу өте қиын, неғайбыл деп айтсақ болады. Мына Дәуренде жергілікті жағы жердің ойыншысы ғой, сәл жүйке сыр беріп алаңнан қуылып кетті. Бірақ енді Атырау айтып отырмыз ғой, намыс қатырысып мына жерде енді қолға тигені анық болды. Сөйтіп пенальти де төреші белгілеп 2-2 есеп тіркелді. Бұл жерде меніңше ойынға қарасам бек әділ есеп болған секілді. Әділесеп болуым болды, бірақ бір ойынның жаңағы кемшіліктері болды өзінің жаңағыдай бір сәтсіздік дейміз ғой. Жетісу негізі алып тұр матчты, үш ұпай алып кететін деп ойладық бәріміз, үш ұпай алып кетеді деп. Бірақ ойламаған жерден жаңағы автогол салып бір ұпайды еншілетуге мүмкіндік беріп қойды Атырауға. Егер Атырау осы бүгінде бірде бір ұпай еншілемейтін болса, білмеймін, онда бір үлкен өзгеріс болатын ба еді, болмайтын ба еді. Жалпы енді бұл ойыннан кейін Атырау осы маусымдағы алғаш ұпайына ие болды, бір ұпайға. Жоқтан жақсы, жаман емес мұнайшы стадионында. Және жаңағы енді автогол деп жатсың ғой, бірақ екінші таймның басында көп мүмкіндік болған негізі Атырауда. Атырауда мүмкіндік болды, жаман емес. Атырауда мүмкіндік болмады деп айтамын ғой, мүмкіндіктер болды. Тек сол мүмкіндік жүзеге асыратын қазір бір тиянақты, бір ісіне бекем бір ойыншылар жетіспей тұрған сияқты. Қазір бапкер ауыстырғаннан гөрі бұларға бір жаңадан бір жарқырап шығатын бір ойыншыларды алу керек сияқты. Өйткені мына оң жақ қапталда, сосын орталықта бұларда кішігірім қазір қалай айтсақ болады, жаңағыдай проблемалар бар. Мәселе бар, иә? Мәселелер бар. Өте бұл күрделі мәселелер сондықтан да. Бұл ертең қазірден бастап қолға алмайтын болсақ, ертең өз жеңіліс деген адам ет үйреніп кетсе жаман болады оған. Команданың ет үйреніп кететін болса, ертең басшылықты да тыңдамай қояды, не бапкерді тыңдамай қояды. Сондықтан ертең бірінші лигаға қайтадан ұшып кетуі де ғажап емес. Сондықтан да Атырауға қазір осы бастан бастап қамдану керек. Тамаша. Және бек тағы да осы жерде айта кетейік, мынау Атырау жанкүйерлеріне өте дұрыс жасады. Бұл командадан талап ету керек, жергілікті өңірдің намысын қорғап отыр. Сондықтан да осылай үлкен кісілер де бар екен жаңағы жанкүйерлердің арасында, өздері келіп осылай сұрап мән жайды анықтап клуб үшін алаңдап жатқанда ішіміз жылып қалды. Өйткені әр командада осындай жанкүйерлер болу керек. Соңғы ойын мынау Тұран мен Тараз, жаңа ғана матч аяқталды. Есеп 0-1, Тараз жеңді, кезекті үш ұпайға ие болды. Ал енді Таразды тоқтататын кім бар деп сұрақ қоятын болдық қазір. Тараз өзі де кім бар кім бар деп келе жатыр ғой, өзі де бізге қарсы келетін жолда кім бар. Келесі деп па? Мынау Тараздың қарқыны өте күшті. Осы маусымда бірде бір жеңіліс таппаған командалардың бірі ғой. Міне мына жерде ойынның 77-ші минутында алыстан тоғытқан өте бір әдемі гол болды. Өзі керегі де осы еді, жанкүйерлерге де керегі осы еді, жаңағы командаға да керегі осы еді. Өйткені ойын өрнегін мен көріп шықтым матчты толықтай. Ойын бір сылбыр, өте бір жай жылдамдықпен өтіп жатқан болатын, жанкүйерлерің де іші пысып отырған болатын. Осындай голдар жанкүйерлерді оятып жіберуге, жаңағы ойынның көркін қыздыруға ең керекті осы гол болып тұрады. Және Тараз мынау 5-ші турды әдемі аяқтап нүктесін керемет қойды дейсің ғой. Әлбетте, міндетті түрде. Өйткені бұл біріншіден сырт алаңда өтіп жатқан матч. Ертең осы жаңадан қосылған Тұран, Ақжайық сияқты командалар ұпай алып қала алмайтын болса, ертең маусымның ортасына барған кезде Астана Қайратпен ойнаған кезде өте қиын болды. Өткенде Қайратпен ойнаған кезде де Тараз сең ойында алып шықты ғой. Ұпай жоғалтпау маңызды қазірше. Ол ойында, кешіріңіз сөзіңізді бөлгеніме, керісінше тең есепті алып шыққан Қайрат секілді. Жоқ, білем, Қайрат тең есепті алып шықты. Бұл жерде қарқынын мен Тараздың қарқынын айтып отырмын. Біріншіден өте жақсы. Биылғы бастамасы, мен ойлайтынмын, егер жаңағы команданың лидері Тони Силва тобылға кеткен кезде біраз әлсірейтін жоқ. Кейбір командаларда болады, жаңа Андрей Шишенко Челсиға кеткен кезде Милан мықты болып кетеді деген сияқты. Команданың жаңағы лидері кеткен кезде команда жаңағы жұмыла көтерген жүк жеңіл дегендей,
барлығы ортадан бірігіп, команданың ұжым мықты болып, бір ойыншыдан жаңа тәуелді болмай, өзінің ойын өрнегімен жалғастыратын бір мықты командалар болады. Сол сияқты, мына Тараздың ойын өрнегі бір өзінің өрісін тапты ғой деп ойлаймын. Бір мынандай ақпарат айта кетейін, енді өз ойым. Тараз мынаны дәлелдеді. Ол 4 сапалы легионер алды. Қалғаны қазақстандық ойыншылар, және осындай құраммен ақ, осындай саясатпен ақ, мықты алпауыт командаларға қарсы бәсекелесуге болатынын көрсетті. Барлық командаларда 8-9 легионерден бар. Оның пайдасы тиіп жатқан да бар, пайдасы тимей жатқан да бар. Ал Тараз қалай істеді? Өте әдемі істеді міне. 4 легионер негізгі құрамда шығады, өздерінің жұмыстары біледі, оған қазақстандық ойыншылар жақсы көмектеседі, олар да керісінше сөйтіп әдемі командалық ойынды бапкер жасақтады. Тараздың мектебі өзі Қазақстанда ең мықты мектептердің бірі ғой, енді ойыншылар баптап шығару жағынан осымен бір бағдарлама айтқан болатынмын. Біз алаңда қазір лимит 8 ойыншы легионер. Осы 8 ойыншыны қаптатпай біздің жергілікті ойыншылар шақырып, сол жаңағы легионерлердің орнына одан қайда шетелден мықты-мықты бап келеді алып келетін болсақ, біздің жергілікті ойыншылармен қарым-қатынас жасап, байланыс жасап, егер солардың ойын өрнектерін өзінің жолына қойып беретін болса, біздің Қазақстан футболының деңгейі әлі шарықтайтынына сенемін. Енді мынау жаңағы Вагнер Лав, Марин Томасов, сондай бір үздік бір легионер болса әр командада, соған байланысты команда құратын. Мен өзім мынау жаңағы көптеген командаларды қарайсың ғой, бір үздік өзінің бір лидерлері болады, соған қарап бой түсіп жатады. Сондай бір жаңағы 4-5-еуінің басын қосып үйлеріне жіберіп, олардың орнына бір жақсы сапалы легионер болса, ол негізі басқаша болады деп ойлаймын. Енді Бек, осы жерде мынау қазір сөзіңіз аузыңызда 5-ші турдан кейінгі турнир кестесіне бір назар салайық. Көш басында әрине 11 ұпай алған командалар. Бұл жерде енді Ақтөбе 2-1 есебімен Қызылжар жеңген ойын, Ақжайық Шахтерді ұтты, осы турдың есебі және Астана 4-1, Қайрат пен Каспий 1-1, Тобыл жеңді, Атырау тең ойнады және Тараз 1-0 есебімен жеңді. Бұл жерде енді көш басында жаңағы 11 ұпайға ие болған командалар, бұл Астана, Қайрат, Тараз секілді ұжымдар. Ал әзірге мынау Шахтерді, одан кейін мынау жаңағы жеңілген Атырау командасында 1 ұпай алған. Енді жағдай сәл қазір қиындау. Жағдай қазір қиындау дегенде, тағы да айтып жатырмыз ғой, бұл маусымның бас жағы болғаннан кейін әлі белгісіз ертең не болатыны, әлі қалай жалғасатыны, тіпті турнир бас жағында тұрған командалар, бір-екі лидерлері жаңа өзінің ойыншылары жарақат алып, өзінің ойын өрнегін жоғалтуы да мүмкін, тіпті соңында тұрған командалар ертең бақшау ма бапшау ма дегендей жолдары болып кетіп, алдыңғы қатарға шығып кетуі де мүмкін. Ертең аман болсақ осы Қазспорт арнасымен біргеміз ғой барлығымыз. Бір 13 турлардың бір я болмаса бір маусымның ортасына қарай жақындаған кезде кімнің кім екені белгілі болады. Өзім мынау Бек сіздің сөзіңізге қарап отырмын, бағанадан бірде бір командаға өзіңіздің ренішіңіз жоқ секілді қазір. Бәріне сәттілік тілеп, бәріне ырза болып отырсыз. Бәріне риза болған себебім осы маусымда қарқындар жақсы. Қарқын жаман болған команданың бір риза болатын жанкүйерлері шырылдап жан айқайларын білдіртіп жатыр. Бұл демек команда елеусіз емес, команда қорғансыз емес, команда жанкүйерсіз емес, осыған риза боламын мен. Былтыр Ертіс футбол клубын жауып тастаған кезде жанкүйерлердің қалаға, қаланың орталығына, алаңына қалай шыққанын көрдік қой бәріміз. Жанкүйерлердің барлығы Ақтөбенің жанкүйерлері сияқты болу міндетті емес, шарт емес. Шын жүрегімен жаны ашитын өзінің командасына қолдау беретін болса, ол команда әрқайсысы өзінің бір жанкүйерлер үшін ойнайды. Басшылық үшін ойнамауы мүмкін, ақша үшін де ойнамауы мүмкін, бірақ жанкүйерлер үшін міндетті де ойнайды. Сондықтан да команданың барлықтарына сәттілік. Енді бәріне жеңіс қайдан енді, бірақ кімнің жолы болады, бақшауы ма бапшауы ма, аты озған алға шығады. Сондықтан да ешкімге ренжі болмайды әзірше. Әркім өзінің шама шарқына әліне қарай шабады, әркім қазірше шама шарқын шегеріп отыр барлығы. Енді мынау пандемияда біраз әсер етті. Енді сондықтан да жаңа өзің айтқандай 10-шы, 11-ші, 12-ші турларда турнир ортасында біз баға беріп жатармыз. Бек, сізге үлкен рахмет. Сіздің ойыңызды тыңдадық, әдемі шолу болды, керемет талқыладыңыз және сіз секілді біздің лигамыздың, біздің футболымыздың жанкүйерлері де көбейе берсін деген тілек білдіреміз. Рахмет сізге. Көптен көп рахмет. Қадірменді көрермендер, осымен доп-дода бағдарламасы аяқталды. Біз 5-ші тур ойындарына шолу жасадық, талқыладық. Алда әлі 6-шы тур бар, сондықтан да тартысты кездесулердің барлығы да Қазспорт арнасында. Ендеше біздің арнаны, біздің арнамыздағы футбол ойындарын және доп-дода бағдарламасын қадағалай жүріңіздер. Жеңісті күндерде жүздескенше.